Құрметті ауыл тұрғындары, қадірлі қонақтар. Бүгін біз ауылдық кітапханада бас қосып, ел болашағына қатысты маңызды тақырып Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың 2025 жылғы 8 қыркүйек төңірегінде Қазақстан халқына ой бөлісу үшін жиналып отырмыз. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жасанды интеллект дәуірдегі Қазақстан өзекті мәселелер және оны түбегейлі цифрлық өзгерістер арқылы шешу атты Қазақстан халқына жолдауын жолдаған болатын. Бүгінгі кездесу ашық микрофон форматында өтеді. Бұл еркін ой айтуға, ұсыныс білдіруге, сұрақ қоюға мүмкіндік беретін алаң. Мұнда дұрыс немесе бұрыс деген пікір жолдауда елдің даму стратегиясының жаңа кезеңдері, соның ішінде мемлекеттік басқаруды жетілдіру, цифрландыруды жеделдету және саяси жүйені жаңа технологияларды енгізу, әлеуметтік салаларды дамыту және азаматтардың әл-ауқатын арттыруға емес, мұнда ауылдың тұрмысы, жастардың болашағы, білім, бизнесті қолдау мен демеуші барлау орталығын іске қосу, заңнаманы жеңілдету, кәсіпкерлерді шектен тыс тексерулерден қорғау деген тармақ бойынша қысқа ғана өз ойымды айтқым келді. Енді бұл цифрлы Қазақстан туралы ғой, цифрландыру жасады. Басқа жылға қарағанда ерекше деп ойлаймын, өйткені заманның ағымына сай жаңағы жасанды интеллект деп отырмыз. Басқа деп жатырмыз. Енді мемлекет басшысы қазір бізде екі палаталы бар, жаңағы сенат және мәжіліс. Оны мемлекет басшысы яғни санына емес сапаға қарай жұмыс істеуге айтып отыр, ұсыныс айтылды, ол өте дұрыс.